деген 15-ші ғасырларда қалыптасқан ұғым белгілі топ пайда болды. Оның негізін қалаушы Ахмад ибн Таймияны айтсақ болады. Сериялық ғалым. Ал негізі сәләф сөзінің мағынасы, сәләф деген сөздің мағынасы түбір сөзден шығады, бұл сәләфизм деген. Сәләфизм сәләф деген түбір сөзден шығады. Сәләф деген сөздің мағынасы өткендер деген сөз. Өткен ата бабалар, өткен ғұламалар, өткен тұлғалар деген мағынаны білдіреді. Сәләфилер деген ұғым бар. Сәләфилер немесе шариғи тілмен сәләф салих. Салихалы сәләфтар. Бұлар пайғамбардың дәуірінде өмір сүрген сахабалар және оларға ерген табиғиндар, табиғиндарға ерген табиа табиғиндар бар. Уақыт кезеңімен алғанда әуелгі 3 ғасырда өмір сүрген мұсылман ғалымдарын айтамыз. Бұлар кімдер? Бұлар сәләфилер. Сәләфизм қайдан шықты? Сол әуелгі 3 ғасырдағы сәләф үммет, мұсылман үмметінің сәләф ғалымдарына ерушілер біз деген сәләфилердің тобы шықты. Бұлар өздерін сол әуелгі пайғамбардың кезеңінен басталатын әуелгі 3 ғасырға ерушілер деп санайды өзін. Алайда сәләфизмнің қазіргі күндегі проблемасы неден шығып жатыр? Оның негізін қалаушы Ахмад ибн Таймия, оның көптеген жаңағы ислам үмметі бір ауыз келіскен жұмхур ойларына қарама-қайшы ойларды айту. Әсіресе мына ақида мәселелерінде буквализм проблемаларын тудырып, аят пен хадисті тікелей мағынасын алып, соған соны ғана дұрыс санап, сол арқылы топтар құрып, мынау сәләфтің жолы дегізіп, көптеген жаңағы ортаға сәләфизм несін ағымын алып шықты. Оны әрине біздің Қазақстанның қоғамына бұл нақты айтсақ, егемендік алған жылдардан бастап, кіре бастап 90-шы жылдарда сәләфизмнің қазір бірнеше топтарға бөлініп кеткен, өз ішінен әсіресе мысалы үшін ана басын атап айтатын болсақ, сәләфизм ішінде такфиризм тобы бар. Олар сол өздерінің сәләфилік таза ислам деп ұрандатқан принциптарын ұстанбаған адамның бәрін кәпірге шығарады. Ондай сол өздерінің принципіменен өмір сүрмеген немесе билік құрмаған билік жүйесін күпірлік жүйе деп санайды. Оны басқарған патшаны тағут патша деп санайды да. Оның жаңағы күпірлікке шығарып алғаннан кейін әр жағынан оның дүние мүлкін алуға болады, оның қанын төгуге болады, мемлекетті басып алуға болады деген сияқты принциптарды тудыра береді. Бұл жаңағы сәләфизмнің ішіне енген қауіпті топтардың бірі. Және де сәләфизм ішінде тағы суррилиттік жолы бар. Ол кейін тағы бір жолы мадхалилік жолы деп аталады. Бұл да жаңағы Рабиул Мадхали деген ғалымның артынан ерген топ. Ол да жаңағы такфиршілер мен суррилерге қарағанда патшаға қанша күнә жасаса да, ол Құран мен сүннетпен билік құрмаса да, оған бағынуға рұқсат болады деген жаңағы қазіргі зайырлы мемлекеттердің жүйесін қолдаған болады. Алайда бірақ бәрібір негізгі түбі сәләфилік болғаннан кейін үлкен қауіп қатер төндіреді. Ең қауіпті әрекеттері ол жаңағы өздерінің мадхали екенін жасырады, сәләфи екенін жасырады. Оны тақия дейді шариғат тілінде. Сыртқы формасымен де бөлім, мысалы үшін такфир, суррилиттер жаңағы сыртқы формаға, сақал қоюға, шалбар қысқартуға қатты қараса, қатты соны қолданысқа алса, ал мадхалиттік жаңағы тақияшылдар ол сыртқы формасына мән бермейді. Ол зайырлы адам сияқты жүре беруі мүмкін, бірақ идеологиялық тұрғыда ғана сәләфизмді ұстанғандықтан соны насихаттауға, соны принциптерін халық арасында жаюға, әрине ол мына дәстүрлі исламға қарсы принциптер болады да, ішінде бүлік тудырады. Мұсылмандардың арасында бүлік тудырып, жаңағы мына идеологиялық тұрғыда буквализм мәселесін, мысалы үшін аят пен хадисті тіке түсіну,
осындай мәселелерде жаңағы мұсылмандардың арасында дүрдараздық тудырып, арандықтың жол қалып барады.